айтқаным осы қазіргі заманда көп адамдардың бас ауырады. Басым басым деп отырады. Бастардың ішінде сары су бар. Сол жөнінде айтып кетсеңіз. Енді негізі аруақтың тарапынан ақпарат түскен жеті түрлі ауру түрі пайда болады деп. Яғни өзіңіз де айтып отырсыз ғой, мынау сары су деп. Енді мынау қазақта мынандай сөз бар. Адамның басы Алланың добы деген. Яғни бұл Алланың мүлкі біздің басымыз. Басымыз өзіміздікі болғанмен Алланың мүлкі. Енді ол Алланың бізге сеніп табыстап берген мүлкіне біз қалайда құрметпен сыймен қарауымыз керек. Оны қалай біз құрметтеп сыйлай аламыз? Яғни бас киім арқылы. Бұрын біздің ата-бабаларымызда мынау бас киім арқылы оның мынау әлеуметтік дәрежесін, қоғамда алатын өзінің орнын сол бас киім арқылы біліп отырған. Енді осы сары судың өзінің миға жиналып, адамдардың осындай бас неше түрлі бас аурумен ауруының себебі біз басымызды қадірлемей, басымызды мүлдем бір қалай айтсам екен, қадірсіздік танытып басымызды керек қылмай, басымызды тек қана бір құлағымыз есту үшін, көзіміз көру үшін деген сияқты сондай бір бізге қызмет ететін бір тән мүшесі ретінде қарайтын болдық. Ашын мәнде бас киім арқылы кез келген адам, басы ауыратын адам бас киімді меңгерсе дәрет арқылы, оның мынау бастағы сарсуы кете бастайды. Бірақ ол тек қана бас киім мен кию ғана емес, ол толық дәретпен жүретін жағдайда болу керек, толық киімі болу керек оның. Үлкен ер кісілер болса, 50-ден асқан, 60-тан асқан, олар міндетті түрде шапан кию керек. Сонда ғана анау бастың қадыры толық болады. Содан кейін ғана бастағы орыстарда бар ғой, енді басты күтіп ұстамағандықтан адамның ашуы да тез болады да. Сонда адам қатты ашуланған кезде орыстар айтады: «Моча в голову стукнула» дейді. Сарсу деген ол біздің өзімізден шыққан сідік дейді, немесе зәр дейді. Яғни соның өзі мына басқа шапқан кезде біздің ойлау қабілетіміз толық бұзылады. Адамдықтан ажыраймыз. Яғни біз хайуан сияқты жаңағы неше түрлі дыбыс шығарып, айғайлап, өзімізге өзіміз сыймай, өзімізді өзіміз басқара алмай қаламыз. Осының бәрі бастан пайда болып жатыр негізі. Бас ауру осыдан туындайды. Осы көп әйел адамдардың ішінде тізе ауырады, аяғы ауырады, аяқтарын баса алмай жүреді. Сол жөнінде айтып кетсеңіз. Енді оның да жаңағы тізе ауруының да себебі ол да жер анаға байланысты. Мынау тізеге де сары су жиналады. Бір жағынан біздің тізе, біз намаз оқығанда тізерлеп отырып, мынау Аллаға құлшылық жасайтын. Негізі құлшылық жасаған кезде мынау дізе ғой көбінесе атқаратын. Рукуға барғанда, сәжде жасағанда, Құдайдан бір теңе тілегенде біз мына тіземізді жерге қойып тілеу тілейміз да. Енді бұның бәрі де сол айналып келгенде бұның бәрі сол дәретсіздіктен, жаңағы киім толық болмағандықтан, жерден ажырап кеткендіктен. Ол табан арамданса, балтыр арамданса дізе таза қалады деген сөз емес қой. Бәрі де арамданады. Әйелдердің онымен қоса саны да арамданады. Құйрық май өсіп кетеді содан кейін. Құйрық май өсіп кеткеннен кейін болды. Оның ойлау қабілеті мүлдем теріс жаққа кетіп қалады. Ақылы қысқарып қалады. Сосын ел арасында бар, осы эпилепсия дейді, тілін шайнап тастамасын дейді, кейбіреулер осы құлап қалып, судорога дейді ғой, сөйтіп құлап сондай ауырып жатады. Енді ол да мен өзім пайымдауымша бұл текте сондай аталарында болған бір мықты бір қасиетпен байланысты. Сол қасиеттердің бәрі аяқ асты болған кезде, әулеттен ешкім ұстамаған кезде, әруақ қысқан кезде әйтеуір біреудің бойынан сол ауру ретінде теріс жағынан көрініс береді. Яғни ол бір керемет мықты қасиет болуы мүмкін, бірақ ол теріс жағы осындай талма қойыншық ауру ретінде көрсетеді, жаңағы сіз айтып отырған эпилепсия. Енді жаңағы сіздің сөзіңіз аузыңызда тұрсын, жаңағы сіз айтып жатырсыз ғой, мынау тізе ауру, жатыр ауру, оның бәрі ата жолы жазбаларында ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деген, осындай әрбір адамның тәннің ауруына байланысты оның себебі жазылған бір не жазба бар. Егер лажы болса, адамдардың бәрі соны оқып шықса, көп деген нәрсе. Онда тіпте жаңағы шаш бояғанда әйелдерге қандай рухани зиян алады, тек қана тәндік емес. Соның өзі жазылған, соның кейін жаңағы тізе ауруының, жаңағы сіңір, буын ауруларының бәрі сонда қамтылған. Сол аурулардың себептерінің бәрі сонда тұр.
Тағы бір сұрақ, мына екінің бірінің асқазан ауырады. Асқазан ауырмайтын адам жоқ. Осы жөнінде де сұрап. Енді асқазан ауруда, ол да жаңағы біздің дәретсіз тамақ ішуімізден пайда болып жатқан ауру, дерт кеңінен тараған. Неге кеңінен тараған? Өйткені қазақтар біз тойшыл сауықшыл халықпыз ғой. Кез келген жерден қонаққа барғанда да, мысалы біз қонаққа құрмет көрсеткеніміз алдына дастархан жайып тамақ береміз. Бірақ ол тамақты таза жасады ма, жоқ тырнағы сояды боп жасады ма, білексіз жасады ма, оны ешкім ойланып жатқан жоқ. Енді осының бәрі арам аш жеуден, асқазан деген арам аш жеуден пайда болады негізі. Сондықтан ғой осы ата жолында біз қазір тек қана дәретпен жүретін, қолында білезігі бар, белгілі бір тазалық дәрежесіне жеткен адамдардың қолынан ғана тамақ ішіп жатқан себебіміз. Енді қазір бұл асқазан ауруының көп тарау себебі де жаңағы мейрамханаларда көп барады адамдар, асхана, кафе дейді, солардың бәрінде ол тамақтарды әзірлеп жатқан адамдардың рухани жағдайын кім көріп біліп тексеріп жатыр? Ешкім тексеріп жатқан жоқ. Шалбар киіп ақ, бастарына қалпақ киіп ап, жеңдері жаңағы білектері толық ашық тамақ істеп беріп жатыр да, яғни өзінің бойындағы бүкіл жаңағы қаралық қуатты жаңағы барлық бойына жинаған қара қуаттардың бәрін тазармаған алақан арқылы, тырнақ арқылы тамаққа салып беріп, біздің асқазанымызға салып беріп жатыр. Біз ондай қолдан әзірленген ішкен тамаққа әрине ол міндетті түрде біздің тікелей асқазанымызға, ас қорыту жүйемізге әсерін беріп жатыр. Қазір көбісінің осындай асқазан аурумен ауру себебі қоғамдық тамақтану орындарынан шықтырып жатыр. Ол тек қана ондай тамақ арқылы емес, яғни ыдыс-аяқ арқылы да шығады. Өйткені кафелерде, жаңағы мейрамхана асханаларға ешкім өзінің қасығын, шанышқысын, жаңағы тарелкасын, кесесін сүйретіп апармайды ғой. Яғни бір адам, жаңағы 1000 адам ішкен, 2000 адам, 10000 адам ішкен ыдыстан бәріміз де ішіп жатырмыз, оны тек қана жаңағы сумен, сабынмен, сумен шайып бізге беріп жатыр да, бірақ онда жаңағы басқа адамдардың аузына салады қасықты қанша дегенмен, онда бәрі де ақпарат қалып қояды. Ол толық тазармайды, сондықтан оны біз міндетті түрде ішке сіңіріп аламыз да. Кейін осында неше түрлі аурулар пайда болады. Тазармаған сайын ол келе-келе әбден анау ауру бекіп ішке орныққаннан кейін созылмалы ауру, немесе ол созылмалы аурудың өзі бүкіл тәннің білінуіне, иіс шығып сасуына септігін тигізеді. Сондықтан өзімізді қалайда тәрбиелеп, тек қана таза жерден лажы болса, осындай қамшы арқылы өткен, білезік таққан, сондай бір кішігірім әлеуметтік топ қалыптасып жатыр ғой қазір. Тек қана сондай ортадан ғана ішуімізге тура келеді. А кейін бұл бір келесі жылы бұдан да көп болады. Одан 2 жыл, 3 жыл, 5 жыл, 10 жыл, 20 жыл, 20 жылдан кейін тіптен танымай қаласыздар. Өйткені халық жаппай сондай үрдіске көшеді. Айнұр ханым, енді мен тағы сұрақ туындады. Қазір енді әйелдер жалаңбас жүреді ғой, енді түрлі шаш үлгілерін қиып, қыздарымыз, жас келіншектеріміз тіпті шаштарын жайып жүреді. Осы жөнінде ата жол тұрғысынан айтып түсіндіріп берсеңіз. Енді шаш дегеннің өзі әйелдердің жалпы қуаттылығы, әйелдік қуаты, әйелдік қуатының жоғары төмен дәрежесі шаш арқылы өлшенеді екен. Шаштың өзі мынау антенна секілді, яғни ғаршыдан ақпарат қабылдаушы, біздің шашымыз сондай қабілеті бар. Жалпы енді әйелдердің бір сұхбатта осындай ашық, шашық жаңағы шаштан, шашты орамаудан қандай зардап шегетін біз айтқанбыз, сондай бір видеода болды ғой. Осыны мен жаңағы ашық айтып едім, әсіресе некедегі әйелдер шаш арқылы ұрықтың иісі шығып, ол тарайтын айтқан кезде көбісі оны күлкіге айналдырды да. Енді бұның тереңінде осындай мәселе жатыр. Міндетті түрде індет ауру болып тарайды. Жалпы шаш жаюдың өзі, мына қазақтың неше түрлі ырым тыйымдары бар ғой. Жалпы шаш жаюдың өзі ол жаман ырымды. Жаман ырымға балаған бұрын. Бұрын жаңағы үйде біреу күйеуі немесе жаңағы бір үйдің ері қайтыс болған кезде осындай шашын жайып жіберіп жоқтау айтқан екен. Бұл негізі жаман ырым. Кез келген шашын жайып жіберген қыз келіншектің бәрі олар үйіне қасірет шақырушы. Сондықтан оларға да оны түсіндіріп айту керек. Жалпы енді әйелдің өзінің алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық дейді. Мына әйелдің басынан жаңағы алтын бөлінеді екен.
Сондықтан біз оны сыртқа шығармауымыз керек. Әйелдің шашы кез келген сасық исті тез өзіне сіңіріп қабылдайды екен. Сондықтан басты содан жаңағы шашты сасық исті сіңіргеннен кейін әйелдің ойы бұзыла бастайды. Сондықтан басты үнемі қымтап, сыртқа шығармай, басқа естерді сіңірмей, жабық ұстаған дұрыс. Рахмет. Менде бір сұрақ, Айнұр ханым, шашқа қатысты қоя кетейін. Жаңа айтып отырсыз, шаш бояғанның зардабы деп, осы шаш бояған адамдардың, әйел адамдардың сол зардабы туралы айтып кетсеңіз. Енді мен сол жазбадан оқығанда бір есімде қалғаным, мынау шаш бояған әйелдің мына шаштерінің түптеріндегі терілері, тері саңлаулары бітелуі мүмкін. Содан кейін жаңағы бастың терісі жұқарады шаш бояғаннан. Содан кейін жаңағы мынау тамақтың кілегей, өңештің тамақтың кілегей қабаты кебеді. Яғни біздің тамағымыз ауырған сайын, мынау тамаққа қарақпара жиналған сайын біздің жанымыз әлсірейді әйелдердің. Тамақ пен жанның тікелей қатысы бар. Сондықтан біз ондай жасанды химиялық түрмен жасалған бояудан қашық жүруіміз керек. Бізге шашымызды бояуға болмайды. Бұрын біздің әжелеріміз неше түрлі шөппен жуған ғой. Бірақ оны қарайту үшін емес, әдемі көріну үшін емес, жаулықтың астында, орамалдың астында болғандықтан көрінбейді ғой. Бірақ шашты сонда да күтіп ұстаған, өйткені ол әйелдің қуаттық шамасының көрсеткіші шаш. Шаш біздің денсаулығымыздың көрсеткіші. Сондықтан оны тек қана күтіп, шаш түспеу үшін неше түрлі шөп арқылы түбін қатайтып, шашты күтіп ұстап отырған, а бірақ сәндік бояп бетіп жұртқа көрсету үшін ешқашан бір қандай да бір түске бояп көрсетпеген. Тек қана мынау денсаулығын жоғалтып алмау үшін талай жасқа келсе де шаштарын күтіп ұстаған. Енді бір сұрақ тағы да, қайбір күні бір әйел адам маған айтқан, мен тақуамен ұстап жүр едім, бірақ мен сол бір жағдай болып шашымды себеппен қиып тастадым, енді басқаша болмады деп. Соның салдары қалай болады деп, мен енді өзім анық көп нәрсені білмей, өзім білгенімше жайлап айттым. Осы сұраққа бір тағы жауап берсеңіз. Енді ол шаш қиюдың кері әсері әйелдің өмір жасы қысқарады шаш қиюдан. Өйткені шаш деген біздің жаңағы көктен біз осы шаш арқылы антенна сияқты хабар алып тұрамыз. Біріншіден, екіншіден ол біздің денсаулығымыз. Енді шаш қиғаннан кейін денсаулыққа зиян әсері болғандықтан міндетті түрде әйелдің өмір жасы қысқарады. Содан кейін ол өмір жасы қысқарғаннан кейін әрине ол тағдыры бұзылады деген сөз. Яғни ол да бір өзіне бір жамандық қасірет тілеп алуы мүмкін. Енді ондайға Алла Тағала жеткізбей қойсын. Ол кісіге мүмкіндігінше осылай Алла Тағаладан кешірім сұрап, ол кісі енді ары қарай шашын қимауға уәде беріп, ары қарай шашын өсірсін. Оның себебін енді айтайын, оның құпиясы да жоқ шығар. Былай болған екен, шашымды дейді, енді барлық жаңағы тақуалық ұстағаннан кейін сол ереже бойынша, тәртіп бойынша ұстанып жүрдім. Кірсабыммен жуындым, істедім дейді. Содан енді кішкене шашы бұрын немен жуғаннан кейін, сусабыммен жуғаннан кейін қазір кірсабынға дұрыс бейімделмей жатқан ғой. Сосын тарауы қиын болды. Есіп қалған. Жылап, есіп қалды. Амалсыздан амалдық, сондықтан сондайға бардым деп кейде болды. Енді бұл есіп қалған деген ол шашты қиып тастауға себеп болмайды. Келмеді дейді. Енді ол сабынмен үйсіп қалса, оны мынандай жұмсартатын шампунь сияқты бар ғой құралдар. Сол арқылы жұмсартып жуып жіберіп, ары қарай тарап, үйсіқанын жазып. Енді ол кісінің өзі солай бір іштегі қарсылық болған ғой, қалайда шашын қысқартайын деп. Әйтпесе қысқартпаймын деп бәрін түсінетін адам себебін білмей тұр да бұл кісі. Солай болып тұрған себебін білетін болса, егер шаш қиюдың салдары қандай болатын, ол кісі ондайға бармас еді бәлкім.